Короче, Навсегда. директор, мне Аскербек Хакимов, ағамыз, қазір айтайын енді. Ол мені анау соттарда қорғаған юрист, қазақша қорғайтын юрист бізді тегін қорғады, Руза апайымызды қорғады, Жұлдызай Фордтыққа қорғады. Осы біздің Әскербек ағамыз неде Арқалық қаласында тұрады. Мен оны ақырындап осы біздің ТикТокқа кішкене біздің сектаға шақырып жатырмын да кірсін деп осылай әңгімелесуге болады деп. Вот. Короче, баяғы шақырсайшы адамды шақырсайшы. Біздің баяғы сол не ТикТок, Зум уже керек емес. Әскербек аға сол көрсетіп жатырмын да міне ұлтшылдарға былай жүргізуге болады деп удобно, короче. Сол жаңа ғана Әскербек ағамыз айтады, сотты, короче, жеңді. Представляете? Қандай Аурика заправка. Сол туралы қазын сүндіріп берсін. Сейчас, короче, можно выигрывать суды, егер ана қазақша болмаса. Әскербек аға, сізге сөз, айта беріңіз. Мәселе былай ғой, осы Диас хабарласқан тұрған ақпан айында. Ана Арманбек деген бауырымыз осылай Аурика деген көрген шығарсыз бейнесін. Жаңағы барып анау қазақша сөйлегенге қызмет көрсетпеймін деп. Помните, сейчас Әскербек аға қазір. Помните, ана жол мен бейне салдым бір орыс қатын қазақты, выходи отсюда, пошел вон деп заправкадан шығарып сады Астанада. Помнишь, Асеке? Вот, кста, недавно я выгнала его, закрыла дверь, есть жауп, выгнала, короче, как старые добрые советские времена. Одан кейін анау кісі маған хабарласты ғой, мне вот помоги, Диас, юрист болса. Сосын мен мне Әскербек ағамызды попросил. И Әскербек аға ему помог, Алла разы болсын. Они победили этот суд, қаз бәрі оны сүндіріп береді. Айта беріңіз аға. Содан жаңағы сотқа бергендерді де анау жұмыс берушіні бермеп қой, Ауриканың өзін. Оған бермеген екен, енді кім Арманбек несі жоқ, өзінің айтып білгенше жазған. Сосын мен іске кіріскесін қосымша жасап. Жаңағы моральдық, негізі материалдық және моральдық ущерб деген соған. Материалдық енді дәлелдейтін чек ештеңе жоқ дегенсін, сол жаңағы моральдыққа 100 000 теңге. Ауыстық, в общем, аты өзі бас аяғы 100 000 сұраған тұрған, 50-50-ден жаңа материалдық моральдық. Мен 100 000 теңге моральдық деп соны бердік. Соны ақыры сотты ұттық. Жаңа Сударико деген кісі қарсы арыз берген. Жаңағы ТикТокқа салдың, жаңағы кешірім сұра, тағы бірдеңе, моральный ауырдым деген сияқты. Оны сот қанағат бұл тұрмысы қалды. Енді бірінші саттағы сотты жеңдік.